мұнай бағасы арзандауда осыдан үш ай бұрын қаралтының бір баррелі 115 доллар болса қазір бар болғаны 88 доллар көлемінде мұнай құнының құлдырауы кімге пайдала? ел экономикасына тигізетін әсері ғандай бұл жөнінде әріптесім айтады жыл басынан бері қара алтынның құны 20 пайызға дейін құлдырап кетті қазір бренд маркалы мұнайдың бір баррелі 89 доллардан да арзандап кеткен бұл ә, мұнай өндір өші елдер оның қатарында қазақстан үшінде үлкен алаңдарлық мәселе болып отыр Бір қатар сарапшылардың ойынша жыл соңына дейін мұнай бағасы 60 долларға дейін төмендеуі мүмкін ал бір қатар сарапшылар 100 долларға дейін көтерлет деген пікірде бұл жолы мұнай бағасының не себепті арзандап кеткенін ешкім де нақты айта алмауда әрине қазір өндіруші көп сұраныс аз ирак пен ливияда да қара алтын өндіру жанданған иран болса санкцияның алынуын күтіп отыр мүмкін бұл сланс мұнайын өндіріп пайдаға кенелмек болған американың әрекеті болар мүмкін украина дағдарысына қатысты мұнай өндіруші мемлекет ресей экономикасын бір жолақ құрдымға кетірудің амалы ма қатар сарапшылар бұл болжамдарды жоққа шығармайды тіпті ақш сауд арабиясымен астыртын келісіп алған дейтіндер де кездеседі сговора на самом деле нет ешқандай да астыртын келісім жоқ мұнай нарығы өте үлкен сауд арабиясы мен америка бағаны қанша қаласа да түсіре алмайды оның үстіне америка сланс мұнайын сатқала отыр. демек оны арзандатудан пайда жоқ бұл қаржылық спекуляция нәтижесі бұл әлемдік дағдарыстың нәтижесі еуроодақ ақш экономикасында да қиындықтар бар сарапшылардың ойынша бренд мұнайының бір баррелі 85-88 долларға дейін түсуі мүмкін ал одан да арзандау үшін орынды әрі нақты себеп керек бұл шырғалаңның алдын алу мақсатында венесуэла мемлекеті жедел арада АПЕК үйімінің жиынын өткізуді талап еткен алайда сауд арабиясы мен біркен араб бұл ұсынысты қабылдамады бұрынғыша мұнай өндіруді үдетіп бағаның арзандауына етуде ал жиыны жоспарланғандай қарашада өтеді сокращение объемов добычи нефти странами АП... опек опек елдерінің мұнай өндіруді азайту мәселесі қазір кең талқылануда бұл қаралтын нарығында қалыптасқан жағдайды өзгертудің жалғыз амалы алайда қандай шешім қабылданатыны әзірге белгісіз еліміз мұнай бағасы 80 доллардан төмендеген жағдайда дағдарысқа қарсы шара жоспарын әзірлеп те қойды яғни еліміз үшін айтарлықтай қорқыныш жоқ алдағы үш жылда бюджет шығыны да қысқармайды алдағы алты ішінде девальвация болмайды дегенде пікір бар өйткені елді дүрліктірген ақпандағы девальвация артығымен жасалған әлия алмауытова әсет құндақбаев алматы телеарнасы